Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Инстаграмда, әсіресе стористе сізге сұрақ қойған қаласаңыз, осы жерге басасыздар. Одан еді, сториске қалай кіреді, фото қалай салады, айтпай қояйын. Так, вопросы деген бар. Задай мне вопросы деген вот, немесе қазақша жазуға болады. Жоғы радуға жағын пайдалану вот. Неше түрлісі бар екен, көріп отырсыздар. Болды. Болды. Напишите что-нибудь дегенде де, он өзгерте алмайсың. Болды. Кешіріңіз. Мына жоғары жағында былай шықса да болады. Так. Адамдар сізге сұрақ келеді, осының үстінде де уведомление болып келеді, былай да келеді. Яғни стористе келу болады. Ваша история дегенге басамыз, болды. История публиковать етеміз. Получатель деп арнайы адамдарға жіберуге болады. Бірақ бәрімен поделиться етемін. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-ден бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын, қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.